Ассалаумағалейкум, қайырлы күн. 6 сәуір 2025, авторынок Барыс. Subaru Outback универсал, 99 жылғы, 2, 2-де 5, 3 миллион бағасы. Осы номерде универсал машина қараған жандар болса, мынандай Passat B5 ма, B6 ма, мынау B5 шығар менің ойымша. 2001, B5, 2 литр, механика, 3 миллион 700. Осы номерде ерекше көкпеңбек түсте, чехолдары да өзіне сай қылып салынған екен. Титановый диск, шипованный зимний резинамен тұр. 3 миллион 700-ге осындай бар. Лада Ларгус 2015, 1.6, 2 миллион 560 мың. Осы номерде Ларгус бар. Мынау Hyundai Accent, жылы ескілеу, миллион 100 дейді бағасы. Телефон номері, ештеңесі жоқ. Camry десятка, четкий дейді, механика, 2 де 2, миллион 250 мың бағасы. Миллион 250 мыңға. Енді состояниесі көріп тұрсыздар, шпаклевкалары жарылып кеткен капоттың. Осындай 210 Мерседес бар. Мынау 2 де 2, дизельный, 96 жылғы, миллион 700 бағасы, автомат. Телефон номер жоқ екен, өкінішке орай. Мында Camry десятка көрсеттік қой, мынаны да көрсетіп кетейік, сол үшін айналдым бері қарай. Camry десятка, 92, 2 де 2, 1 миллион 390 мың бағасы. 8778 570 34 34 деген номерде. Мынаның енді краскасын быт қылыпты шашып шашып. Мотор привозной дейді. Қанша мың пробег привозной? Пробег 60 мың дейді. Привозной салынған. Галант бар, 90 жылғы, 2 литр, механика, миллион 600. Осы номерде 21 14 шытыры бар, 2013, 1 де 6, механика, миллион 800 бағасы. 747 287 48 02 деген номерде. Ақ түсті, 14. Камри десятка, 92, 3 литр, автомат, 2 миллион 400 дейді бағасы, саудасы бар. 747 436 06 67. Люк бар, серебристый, освежить етілген. Арт жағынан бір көрсетіп жіберейік. Осындай камера заднего вида қойып тастаған. Қасында Приора бар екен. Осындай Приора 2014, 1 де 6, механика, 2 миллион 750. 8 708 008 08 35 деген номерде Приора бар. Мерс 124, 90 жылғы, 2 де 3, дозатор, 2 де 3, автомат, 2 миллион бағасы, саудасы бар дейді осы номерде. Міне, астында да жазылып тұр. Осындай Данияр деген жігіттікі екен. Мынау Гольфтарды көрсетіп жіберейік, Гольф сұрайтындар өте көп. Пассат бар екен мында, универсал Пассаттарды да көрсетейік. Мынау Гольф тройка, ақ түсті, 92 жылғы, 1.6, механика, миллион 100 бағасы. Осы номерде миллион 100. Пассат универсал, 1.8 моноприск дейді, универсал, Б3, гур бар дейді, миллион 250 мың. Осы номерде универсал. Мында 90 жылғы, 2 де 3 Мерс бар, 1 миллион 100, телефон номері жоқ екен. Гольф тройка, бордовый түсте, миллион 50 мың, 91, 1 де 8, механика. 705 515 55 74 деген номерде Гольф бар. Мынау Volkswagen Passat универсал B3, ештеңе жазылмаған. Nissan Maxima, 96, 3 литр, бағасы 2 миллион 400. Осы номерде трехлитровый Максима. Қасында Шанс бар екен. Шанс, мүмкіндік па? Мүмкіндік. Шанс 2013, 1.5 механика, 1 300 000 осы номерде. Шансты былай салыстыратын болсақ, 2013 Нексиялармен салыстырғанда мынандай болып аэрбаг атып кетіпті. Электропакет алды екеуі, арт жағы ручной. Кузов жағдайы былай жақсы сияқты. 2013 жылғы нелермен, Нексиялармен салыстырамыз в основном. Нексиялардың мынандай жерлері уже шіріп кеткен көбісінің. Мынау кузов оцинкованный, анша мұншаға шірімейді. Мында Passat B3 универсал, старый номерде тұр. 92, 2 литр механика, 1 700 000 осы номерде. 2 литр болса, газбен екен еще. Бұл инжектор ғой. Кузовты освежить еткен. Бұның өзінің бір тілі бар дейсіз ғой, иә? Бұл Пассаттың ауруы ғой өзі. Ана. Салон осындай. 2 литр. Артынан қарағанда осындай жағдай. Жалпы машинаның кузов жағдайы, салоны таза екен. Химчистка берген мына салонын қараңыздар, тап таза. Люгі бар. Алам деген жандар болса, осындай Passat бар. Камриларды да көрсетпесек, басымыз ауырады кішкене. Камри. Камри в Африке Камри ғой. Газбен 2003, тридцатка, 2.4 автомат, 5 500 000 бағасы осы номерде. Қара түсті. Полировка берілген. Осындай. Қасында ондық бар, 92 жылғы. 2,5 миллион дейді. 2.2 механика. Осы номерде. Енді 2,5 миллионға ай алмайды ау ешкім. Осындай бағалар. Мында өңкей Мерстардың қатары бар. Мында Галанттар, Мерстар. Бағасы жоқ, мына Галантты көрсетіп жіберейік. Галант 96, 2 литр автомат, 2 миллион бағасы осы номерде. Соның ақ түсі бар екен, обыватель фарымен как 93 автомат, 2 литр, 2 100 000, саудасы бар. 8707 940 42 30 деген номерде осындай Галант бар. Мындай двадцатка артпен беріп келе жатыр еді, мен аяғым басып кетейін деді. Осындай Галанттың тағы біреуі тұр екен, көрсетіп жіберейік бұны да. 95, 2 литр автомат, 1 900 000 осы номерде. Галант ақ түсті, 1 900 000. 95 жылғы Гольф тройка бар, 1.8 моно автомат, 2 миллион бағасы, саудасы бар осы номерде. Осындай бағалар базардағы. Мерс бәрі бар, 210 бар, 124 бар, Сэшка 220 бар, 202-лер бар. Түрі көп, түрі. Алам деген жандар болса, телефон номеріне хабарласасыздар. Сосын көп адамның жазатыны, мен енді тиктокқа да салам, тиктокта көп адамның сұрағы: бауырым, рассрочкаға бере ме екен деп сұрайды. Рассрочкаға беретін, бермейтін жаңа телефон номер айтамын ғой мен машинаның, сол телефон номерге хабарласып, рассрочкаға бересің ба деп сұрайсыздар. Беретін болса, беретінін айтады, бермейтін болса, бермейтінін айтады. Сосын через банк бола ма дегендердің бәрін сол машинаның иесінен сұрайсыздар. Мен просто жарнама жасап жатырмын. Сондай, каналға тіркеліңіздер, тиктокқа да тіркеліңіздер. «Авторынок Барыс» деп астына жазып қоямын, описаниеге. Сөйтіп тиктокқа жазып тауып алсаңыздар болады. Қазақстан бойынша шығарамын машиналарды, өйткені жан жақтан, Кореядан да машиналардың видеоларын жібереді. Осындай машина бар, до Алматы бағасы астында жазылып тұрады, жағдайы қандай екен. Осындай базардың бүгінгі жағдайы. Базарда машина өте көп келіп жатыр әлі де. Сағат 10:30 болып қалды. Қазір 11 мен сағат 2-нің арасында машина қайнайды, өте жақсы сауда болады сол кезде. Өткен машина өтеді, өтпегендер қайтады екіден кейін. Осындай бағалар. Каналға тіркеліңіздер, достарыңызбен бөлісіңіздер, лайк басып, комментарий жазып, ТикТок каналға да тіркеліп қойыңыздар. Комментарийға жазыңыздар, қандай машина түсіру керек екенін. Келесі аптада міндетті түрде іздеп тауып, түсіруге тырысамыз. Қазір түсіріп болғаннан кейін ТикТокқа стримға кіретін боламыз. Стримде қандай машина айтасыздар, көрсетуге тырысамын. Мында сеть нашар, жазып отырасыздар, мен көрсетіп отырамын. Назарларыңызға рахмет.